Алматыдағы Назарбаев даңғылын оңтүстік бағытқа қарай ұзарту жұмыстары алдағы бірнеше жылда жүргізілмейді. Құрылыс жұмыстарына қатысты дауға Алматы әкімдігі осылай деп жауап берді. Даңғылды Әл-Фарабиден жоғары тауға қарай созуға қоғам белсенділері қарсы шыққа деді. Олар бұл жоба қала экологиясына зиян келтіреді деп отыр. 6 шақырым болатын Назарбаев даңғылы әзірге ұзартылмайтын болды. Бұл туралы бүгін қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасының басшысы айтты. Бас сәулетшінің мәліметінше, Назарбаев даңғылын тауға қарай созу қаланың бас жоспарында қарастырылған. Алайда жоба алдағы 10 жылда жүзеге асырылмайды. Бас жоспарда ол көрсетілген жол болатын деген. Бірақ ол болашаққа 10 жыл бола ма, 15 жыл бола ма, әлі белгісіз. Енді ол бәрі қазір жобаға байланысты болады. Мысалы, жоба қымбаттап келсе, онда оны ең біріншіден енді арзан жерлерде болған жерлерді тек қана соғылады. Одан кейін болашақта көреміз. Бірақ енді жақын уақытта 10 жылдың ішінде осы жол түгелмен соғылады деген айта алмаймыз. Аталған мәселені көтеріп, құрылысқа қарсы шыққан қоғам белсенділері бұл жобаның мүлдем тиімсіз екенін айтып отыр. Себебі тау бөктерінде көлік нөпірі көбейіп, кептелістер күшейеді. Ал онсыз да мәз емес қала экологиясына кері әсер етеді дейді. Никакое улучшение транспортной связи с горами. Таулы аймақтардағы жолдарды кеңейту үшін үлкен құрылыс жұмыстарын жүргізудің қажеті жоқ. Онсыз да таулы аймақтар жеке үйлер мен басқа да нысандарға толып тұр. Осының кесірінен ауа күннен күнге ластанып барады. Оның орнына жасыл желектерді көбейту керек. Таулы аймақтардағы құрылысқа тиім салу қажет. Белсенділердің айтуынша, жоба қолға алынса 586 ағаш кесіледі екен. Бұл қала экологиясы үшін үлкен шығын. Бас жоспар бойынша Назарбаев даңғылы 2,5 шақырымға созылып, Достық даңғылына қосылмақ. Басқарма басшысының айтуынша, бұл жоба біріншіден қомақты қаражатты талап етеді. Ол әлі бюджетте қарастырылмаған, сондықтан мәселенің нүктесі қойылды деу әлі ерте. Аршын Кемелжан, Нұрдәулет Жақсыбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.